таппер қолынер туынсы дерсіз. Әлде интерьерге арналған сәндік бұйымға ұқсайма. Ал бұл заттың бәрі жеуге жарамды десем, сенесіз бе? Адамның ғиялында шек барма. Кәдімгі қант пен шоколадтан жасалған бұл мүсіндер кондитердің ұшқыр ғиялынан туған. Қазіргі сіздердің көріп отырғандарыңыз бұл шоколадты скульптура, презентационная скульптура болып табылады. Тек қана шоколадтан бес сахар қанттан, карамельден жасайтын боламыз. Бұл арнайы біздің қатысатын жарысымыз World Skills жарысының модульдарына сәйкес қазіргі уақытта жасалынатын скульптуралар болып табылады. Туындыны жасау үшін негізінде өте көп уақыт кетеді. Себебі біз алдын ала оның эскизін сызамыз, тақырыпқа байланысты идеяларды іздейміз, әртүрлі тақырып келеді, мысалға флорая фауна. Немесе олимпиадалық ойындар деген сияқты. Бір туындыны жасау үшін маман 4-5 сағаттан астам уақытын жұмсайды. Әр детальді мұқият қарап, оларды біріктіріп, бір пішінге келтіру де оңай жұмыс емес. Бұлар карамельді постамент пен карамельді скульптуралар. Арнайы карамельден ғана жасалынады. Ешқандай ұстап тұратын тіреуіш, ештеңе жоқ. Таза қанттан ғана жасалынады жаңағыдай карамельден. Бұлардың ерекшелігі шоколадқа қарағанда кішкене ғана қимылдап дұрыс емес орналастыратын болсақ, олар шашылып қалады бірден. Одан кейін оны жинау мүмкін емес. Ең қиын техника сіздердің алдарыңызда көріп отқандай осы лента болып табылады. Себебі белгілі бір температурада, көріп отқандай оборудованияларыңыз тұр, жабдықтар, лампа. Сол лампаның астында үлкен температурада тарту арқылы әртүрлі қанттың түрін сындырып алмай, белгілі бір температурада тарту арқылы жасалынатын болады. Оған мұндай тәжірибе ұзақ жылғы ізденіспен шетелден алған білім арқылы келген. Әрі кондитерлік өнімді жасау бойынша еліміздің атын әлемге танытып жүр. Сол жарыстарға өзі ғана қатысып қоймай, шәкірт тәрбиелеп отыр. Көптеген мемлекеттерде тәжірибеде болғанмын. Сол кезде бізде бастан аяқ үйреткен болатын. Бұның ара ішінде ешқандай темір ұстап тұратын құрылғы ештеңе жоқ. Қазір 6-шы дәрежелі кондитермін. 2020 жылдан бастап конкурсқа қатысуды бастадым. 2021 жылы республика бойынша бірінші орын алдым. 2022 жылы өзімнің дайындаған студентім бірінші орын алды. Одан кейін Швейцарияға барып конкурсқа қатысып келдік. Өте аз деп айта аламын бізде жасайтын адамдар. Сол себептен қазіргі уақытта әлі де тоқтатқан жоқпыз. Европадан біз жаңағыдай обучениені алуды. Кейіпкеріміз мұндай ерекше туындыларды елімізде көбі жасай бермейді дейді. Тапсырыстар да тек мейрамханалар мен қонақүйлерден түседі екен. Сондықтан ол әлемдік стандарттарға сай болу үшін тәжірибесін жетілдіруді